Саламатсыздар ма? Бүгін біз химия пәнінен таяқшаға қатысты есептің бір түрін есеп шығаруды үйренеміз. Мысалға, цинк таяқшасын ферроқорд ерітіндісіне салғанда таяқшаның массасы 2 грамм артты. Реакция бар неше цинк қатысқан деген сұрақ кейде 2 грамм ғана цинк қатысқан секілді болып көрінеді. Алайда бұл есептің шығару жолы өзгеше. Мәселен, біз бірінші осы реакцияның барысын жазып алуымыз қажет. Цинк ферроқлоридіндегі темірді ығыстырып шығарады. Және цинк хлориді деген тұз түзіледі. Осы кездегі цинк пен ферроның арасындағы айырмашылықты табуымыз керек. Яғни екеуінің арасындағы атомдық салыстырмалы массасының арасында қандай айырма болса, соны табу алуымыз керек. Дельта М деп белгілейміз оны. Атомдық салыстырмалы массасы 65. Ферроның 56 болса, екеуінің айырмасы бізде 9 грамм болады. Немесе грамм деп көрсетпеуге де болады. Егер малярлық масса деп алатын болса, грамм моль деп алуға болады. Енді бізде таяқшаның массасы нешеге артқанын білеміз, және ферро мен цинктің айырмасын білеміз. Осы қатынастарды пайдаланып, біз моль санының есептеуге бағытталған формуланы қолданамыз. Бізде моль саны масса бөлінген малярлық масса болатын. Дәл осы жерде біз мына мәндерді дельта деп аламыз әрмесін. Дельта бой, тем дельта масса, және дельта М деп аламыз. Дельта М байқағанымызда өзгеріске ұшыраған масса 2 грамм. Дельта моль бізде 9 грамм. 9 грамм моль. Осы жерде грамм мен грамм қысқарып, 0,22 моль шығады. Аталған моль бізге әр қайсына тиесілі деуге болады. Есептің шартына байланысты біз цинктің массасын табуымыз қажет. Дәл мына формуланы қайта түрлендіріп, масса цинктің табуға болады. Бізде моль 0,22 тең. Ал жеке өзінің массасы салыстырмалы атомдық массасын еске деп ойлаңыздар, сол 65-ке тең. Осыдан шыққан мән цинктің массасына тең болады. Демек, мұнда бізде цинктің массасы 14,4 грамм. Реакцияның басында әрекеттескен таяқшаның массасы 2 граммға ғана артқандықтан, ол жерде реакцияға 2 граммға ғана түскен деген қатеп түкірді, біз қатеп түсір екен дәлелдедік. Бұл жерде тек қана өзгерісті ғана көрсетеді. Бұл толық қатысқан массаны сипаттай алмайды. Сондықтан біз реакция барысындағы малярлық массаның айырымын, молін, одан кейін барып массасын табамыз.